Мажнұн. Ақындар, жырлар мен шашу шашса, неге мен басқалардан сырт қаламын? Мен өзімді мақтан етемін әрдайым. Ақынмысың, жырлап өткен өз халқым. Ғұмырымда қанша қиындық көрсем де, жасымадым, алға қарай ұмтылдым. Абақтыда сағынышпен жыр жазып, нұрлы күннің туарына иландым. Мағжан күні еш уақытта сөнбеген, Алаш атын бар әлемге сермеген. Ғалымжандай ұстаздан білім алып, жалын оты ешқашан да сөнбеген. Алып тағлым жырларынан Абайдың, нағыз тұлпар болып шықтың даламның. Мағжан атам жас болса да батылданды, ақындығы тебіренткен талай жанды. Ғашықтардың жырына арқау болып, жүрегінен жастардың орын алды. Ашық жанның сарайын әр шығармаң, неткен шебер ақынсың дара туған. Малай боп отаршылға еш төзбедің, атам қазақ санасынан өшпедің. Ғұмырыңда қанша қиындық көрсең де, жасымадың, алға қарай ұмтылдың. Міне өтті қанша жылдар, қанша уақыт, алты алашқа сыйладың өлең жапып. Ғаламның байлығына тең келмейтін жүректі ақының бар қандай бақыт. Арысым қазағымның.